Биыл Тұран білім беру корпорациясына мерейлі 30 жыл. Ел тәуелсіздігімен бірге бұғанасы бекіп, құлашын кеңге сермеген республикадағы ең ірі жекеменшік білім ордасынан 30 жылда 30 мың бала түлеп ұшты. Биылда Жайма шуақ жаз айындағы жарқын оқиғалардың бірі кезекті түлектердің қолына диплом табыстап, үлкен өмірге шығарып салу рәсімі. Бізге бүгін маңызды, қуанышты күн. Мыңдаған біздің бакалавриат бітіргендер, магистратураны тәмамдап, докторантура бітірген біздің жас түлектеріміз бүгін алдымызда. Артында қарасаңыздар, абыроймен оқу бағдарламасын бітіріп, бүгін осыған жетті. Барлықтарыңызды құттықтаймыз. Енді алда үлкен жол тұр. Біз енді бәріміз тілейтіміз гүл бітсін дейміз ғой, бірақ өмірде гүлмен қатар тікенекті аз емес. Сондықтан түлектерге айтатынымыз, мықты болыңыздар, берік болыңыздар. Оқу еш уақытта кеш емес. Қазіргі кезде ақша ашты университет ашты деп отыр ғой. Өмір бойы оқу керек дегенде, шынымен де солай. Бүгін білім бар, ертең ескеріп жатыр. Соған байланысты оқу керек. Мына алған диплом жол ашып береді сізге. Бірақ жолда бекем болу үшін сіз біліміңізді жетілдіру керек. Соған өмірдің қиындықтарына сай беретіндей, тап беретіндей кәдімгідей үлкен азамат болыңыздар. Бүгінде түлектердің бірі генерал, бірі облыс әкімі, бірі министр, көпшілігі халықаралық трансұлттық компаниялар мен Қазмұнайгаз, Қазақмыс сияқты отандық корпорацияларда абыроймен қызмет етіп жүр. Айта кету керек, бәсекеге қабілетті білікті маман даярлау жағынан Тұран университетінің STEM жоғары бизнес мектебінің де орны ерекше. Фишками или сильными сторонами бизнес-школы STEM является в первую очередь это тесное взаимодействие с топ-менеджерами, профессионалами и непосредственно с лидирующими компаниями из различных индустрий. Примечательным является тот факт, что подавляющее большинство бизнес-тренеров являются топ-менеджерами крупных международных компаний. Приведу ряд примеров. Это финансовый директор французской компании Schneider Electric, это коммерческий директор немецкой компании Bosch Siemens, это старший менеджер американской Deloitte, это президент национальной компании Araltus. И также это руководители управляющие, заместители управляющие страховых компаний, крупных банков, международных консалтинговых агентств. Дисциплина финансы. Приглашаем дипломированных магистров, а именно Халикова Лилия. Сейтран Дана. Ну, если честно, немного грустно заканчивать. У меня даже есть мысли, может быть, поступить еще раз, потому что хочется еще учиться и получать знания. Особенно хотела бы подчеркнуть бизнес-школу STEM. Благодаря этой бизнес-школе я подняла уровень своего английского языка до совершенства. Благодаря этому я сейчас работаю в компании международной, где пригодился мой английский язык, конечно же, и мои знания. Это новые знакомства, новые друзья, новые впечатления, опыт, какие-то, знаете, путешествия, может, новые возможности открываются студентам. Вот каждый год в Казахстане, особенно в Туране, сейчас международный отдел много работает для того, чтобы студенты обучались в других университетах, выезжали за границу. Очень много возможностей предоставляется. Я очень счастлива и даже не могу передать словами. Тұран университеті сөз жоқ, 30 жыл ішінде әлемдік талапқа сай бәсекеге қабілетті оқу орны екенін таныта білді. Университеттің о бастағы игі мақсаты оқуды бизнеске айналдыру емес, қазақстандық жастарға сапалы білім беру еді. Бітіруші түлектердің қай-қайсысы болсын, киелі қара шаңырақтың осындай адал қызметін мақтанышпен айтады. Этот универ дал мне много полезной информации, знаний, опытов. У нас были очень сильные мастера, которые дали нам основу, и на этой основе мы будем дальше расти, двигаться. Я продолжу свое обучение дальше. Я побывал на многих площадках, снял много фильмов, сериал, и это во многом благодаря моему универу, моим мастерам, которые меня направляли.
Тұран университеті мен үшін ең үлкен мекемелердің бірі болды. Бұл орталықта, бұл мекемеде мен өзімді басқа қырымнан таныдым. Мен үшін өте қызықты оқу жылы болды. Және де көптеген бізге берген мүмкіндіктері үшін алғыс айтамын мекеме басшысына. Осы жақсы тұстарын ескере келе, мен ары қарайда осы универді жалғастырып, магистратураға түссем деген жоспарым бар. Университет ұжымы табалдырығын аттаған әр талапкерді 4 жылда қоғамда сұранысқа ие жоғары білімді маман қылып шығаруды мұрат етті. Әлі күнге дейін осы ұстанымнан айныған емес. Өйткені заманауи білім ғана болашақта жастардың қанаттарын кеңге сермеп, өз бетінше еркін қалықтауға бағыттайтын, еңбек нарығында бәсекеге қабілеттілігін арттыратын қуатты механизм. Очень было интересно, очень было трудно в хорошем смысле, и очень было познавательно. Я очень счастлив, что я получил сегодня красный диплом. Хочу сказать, что это символ, но это символ не того, что я закончил университет, это символ дружбы, во-первых, которую я приобрел, участие в университете. Это символ моей целеустремленности. Ну и просто еще один этап в жизни мой пройден. Буду двигаться дальше. Мен ең үздік студент атану үшін көптеген еңбектерден өттім. Атап айтқанда, мен Сириус интеллектуал дебат клубының бас тренері болдым. Турнаман дебат клубының Алматы қаласы бойынша бас тренерімін. Сонымен қатар мен оқуда да озатпын. Оған дәлел болады менің халықаралық Әл-Фараби шәкірттері сынды өте үздік үлкен ғылыми жобалардан жеңімпаз атануым. Әрдайым мен өз университетіммен мақтанамын. Және біздің университетте бір нәрсе айтқым келеді, осы жерде мәңгі өзіме естелік болып қалу үшін. Мен ең үздік студент атандым, бірақ мүмкіндіктерді сыйлаған ол Тұран университеті. Мен тек мүмкіндіктерді қолдана білдім.